Ассалаумағалейкум, дұрыс тамақтану арнасының көрермендері. Бүгін біз анардың адам ағзасына тигізер зияны жайлы айтатын боламыз. Жеміс бірыңғай пайдалы немесе түбегейлі зиян болмайды. Анар да сондай. Оны шектен тыс тұтыну денсаулыққа зиян келтіреді. Белгілі бір проблемаларды күшейтуі мүмкін. Шырынды ас қорыту жүйесінің созылмалы аурулары бар. Мысалы, қышқылдығы жоғары гастрит немесе асқазан жарасы бар адамдарға ішуге болмайды. 1 жасқа толмаған балаларға анар шырынын ұсынуға болмайды. Егер бала 4 немесе 7 жаста болса, онда ол шырынды тек сұйылтылған түрде іше алады. Дүкенде сатып алынған анар шырынын ішуге ұсынылмайды. Өйткені өндірушілер оған зиянды заттарды жиі қосады. Бұл адам денсаулығына теріс әсер етуі мүмкін. Жаңа сығылмалы шырын тіс эмалінің жағдайын нашарлатуы мүмкін. Өйткені оның құрамында қышқылдар көп. Зақымданудың алдын алу үшін анар шырынын сумен сұйылту керек. Сонымен қатар сусынның пайдасы азаймайды. Шырынды ішкеннен кейін ауызды таза сумен шаю керек. Геморрой және созылмалы іш қату бар адамдарға анар шырынын ішуге болмайды. Науқаста гастрит, энтерит немесе асқазан жарасы болса, онда анар дәнін жеуге болмайды. Анар қабығында зиянды заттар бар. Бұл изопалетерин, алкалоидтар, пеллетерин бар. Сондықтан анар қабығына негізделген өнімдерді үйде жасалған және де дәріханада қабылдамас бұрын дәрігермен кеңесу ұсынылады. Құрамында белсенді ингредиенттер, жеміс қышқылдары мен тениндер болғандықтан, оны мына жағдайда жемеу керек. Ас қорыту патологияларының болуы, панкреатиттің, энтерититтің, гастриттің өршуі, асқазанның немесе ішектің ойық жарасы болса, геморрой немесе іш қатуға бейімділік болса, тіс эмалінің зақымдануы болса, анарға қарсы аллергиялық реакция болса, жемеген дұрыс болады. Құрметті дұрыс тамақтану арнасының көрермендері, қазақ тілді арнаның дамуына үлес қосып, бар болғаны 15 секунд уақытыңызды қиып, видеомызға лайк басып, арнамызға тіркеліп, қоңыраушаны баса кетулеріңізді сұраймын.